Аспан көгілдір емес, ол әрі кеткенде өзінде сейілген жарықтың түсін қабылдайтын мөлдір ауа. Әрине, ол көк жарықты қызылға қарағанда көбірек шашыратады. Жалпы, жарықтың жиілігі артқан сайын, ол атмосферада көбірек шашырайды. Сондықтан, ультракүлгін жарық көктен көбірек шашырайды. Көк жасылдан, ол сарыдан, қызылдан, инфрақызылдан көбірек. Дегенмен, жарықтың аз ғана бөлігі шашырайды, ал көп бөлігі тура тарайды. Осылайша, күн жерді жарықтандырады. Атмосфера арқылы ай мен жұлдыздарды көре аламыз. Күн әртүрлі жиіліктегі жарықтың кең спектрін шығарады. Адам көзі олардың жиынтығын ақ немесе бейтарап түс ретінде көреді. Басқа жаққа бағытталған күн сәулесі ауада шашырап, біздің көзімізге түсетіндіктен аспанның басым бөлігі көкшіл болып көрінеді. Онда бәрбір жиіліктердің кең диапазоны бар. Бірақ ақ жарыққа қарағанда көк түс сәл көбірек, жасыл да сонша, ал қызыл азырақ. Мұны компьютерде оңай көрсетуге болады. Ақ фонды алып, оған кішкене көк түсті қосып, қызылды сәл ғана азайтсақ, керемет аспан көк түсті аламыз. Күнге қарасақ, керісінше құбылысты байқаймыз. Көзге түспек болған жарық шашырап кетеді де, қалған жарықта ақ жарықпен салыстырғанда көк түс әлде қайда аз, ал қызыл сәл көбірек. Сондықтан күн мен оның айналасындағы аспан күндіз сарғыштау болып көрінеді. Күн батарда жарықты бізге жеткенше шашырататын ауа қабаты қалыңырақ. Сол себепті жарық қызғылт сары мен қызылға бай. Әрине, мұны да компьютерде көрсете аламыз. Енді көкті азайтып, сәл қызылды қосамыз. Міне, күн тал түсте. Көкті тағы да азайтып, қызылды көбірек қосаршы. Қызғылт сары батар күн. Сонымен аспан көгілдір емес, ол барлық түстер бей салатын сахна ғана. Қызыл түс түзурек сызық сызады. Жасылдың жолы кездейсоқтау. Көк түстер бәрінен еліріп билейді. Ерте ме кеш пе? Олардың биі сіздің көзіңізде, менің жанарымда, жерде және ғарышта тәмамдалады. Сөйтіп, әркімде жарықтың ұлы балетін бағалай алады. This video is brought to you in part by Audible.com, the leading provider of audiobooks across all types of literature, including fiction, nonfiction, and periodicals. If you go to audible.com/minutephysics, you can try Audible out by downloading a free audiobook of your choice. I'd like to recommend the book Into Thin Air by Jon Krakauer. It's a riveting first-hand account of the deadly disaster on the summit of Mount Everest in May 1996. Definitely worth checking out. Again, you can download your free audiobook at audible.com/minutephysics, and thanks to Audible for helping me continue to make these videos.